дәл осы созылмалы ауру барлар мәселен қазір енді сіздер жалпы медицина мамандары онлайн түрде жұмыс істеп жатырсыздар ғой олардан осы аурудың белгілері байқалса алғашқы белгілері не істейді пцр ға барып түсуге тағы болмайды иә ол жақта ұзын сонар кезек бар тіпті кезекті былай қойғанның өзінде ол нағыз ошағы ғой а, сондықтан оларға қандай кеңес бересіз енді өзіңіз айтпақшы ә, мынау аурудың алдын алу қарапайым жолдар жаңағы маска кию қолыңды жуу деген сияқты оның бәрі қайдан алынады оның бәрі жаңағы вирустың ерекшелігінен жаңа айтып отырмыз ғой воздушно капельным путем передается ауа арқылы яғни тыныс жолдарын жауып жүрген дұрыс болмаса сырттан келген кезде жаңағы тыныс жолдарына әлі қонып организмге сіңбей тұрған кезде тезірек жаңа жуып шайып жаңағы сабынмен қарапайым сонымен жуып деген сияқты содан кейін жаңа мен айта кеттім жаңағы ауыр салмақты болады тез жаңа поверхностьқа қонады дейміз сол сияқты біздің қолымызға жұғады ә, жаңағы есіктің тұтқасын ұстаймыз дейді ә, сол сияқты қолыңды не үшін қайта қайта жуу керек ә, сол қарапайым нәрселерді орындау арқылы біз ә, бұл вирусты ә, алдын алып болмаса жаңағыдай ә, ә, төмендете аламыз әрине ә, сезініңіздер бұл аурудың қауіпті екенін әркім өзін өзі қорғау керек бұл не істеу керек екенін бәрі айтылған тек қана соны орындау керек деп ойлаймын қарапайым нәрселерді орындау керек сонымен қатар жаңа иммунитет демекші дұрыс тамақтану ыыы содан кейін сұйықтықты көп ішу и витаминдер